Сұрағыма көрерменде сұрап жатыр, сіздердің партиялардың қандай айырмашылығы болады басқа партиялардан деп. Соған біздің басты айырмашылығымыз жаңа айтқан елімізде әртүрлі партиялар бар ғой, өзен айтты ғой, арасында айтып та кеттім, оппозициялық партия деп жүрген. Бірақ олардың ішінде сол билік тарапынан құрылған және биліктің қолдауымен жұмыс істейтін партиялар екені белгілі. Ал біз шын мәніндегі тәуелсіз оппозициялық партиямыз. Оған бізге мына қазіргі биліктің тарапынан болып жатқан көзқарас, қарым қатынастың өзі көрсетіп отыр. Екі түрлі көзқарас. Ол бастапқыда біз енді партия болып жұмыс істегеннен кейін көрінеді ғой қандай партия екенін. Ал қазір біз енді құрылайын деп жатырмыз. Сонда мақсатымыз жаңағы менің достарым айтқандай халыққа қызмет ету. Ең алдымен биліктің айтқанымен жүру емес, биліктің тапсырысын орындау емес, оны біз көріп отырмыз. Айтып кеттім, парламентте отырған ең басты халықтың органы парламент қой. Халықтың үні шығатын сол жерге барып өзінің жоспарлары орындалу үшін өкілдер жіберетін халықтың органы ол парламент. Ал сонда отырған бүгінге дейін партиялар бұрынғы нұрдан қазіргі аманат, сосын Ақ жол және халықтық компартия деген, соларды оппозиция дейді. Біз кірсек сонда көрінеді олардың қандай оппозиция екені, біздің қандай екеніміз. Бұл кезде жұртқа өздері қарап отырып бақылап әртүрлі жағдайда телевизиядан қарайды, әйтпесе мына әлеуметтік желіден барлық жерден көрініп тұрады қандай партия екені. Біздердің бағдарламамыз, істейтін жұмысымыз тек сөз жүзінде емес, іс жүзінде халықтың мүддесіне бағышталады. Сол тұрғыда әрине ол билікке онша ұнамайтыны белгілі, әсіресе біздің билікке. Сол себептен де біз билікке таза оппозицияда боламыз. Ал енді жаңағы биліктің айтуымен жүретін ол қандай оппозиция? Оппозиция болмайды, ондай болмайды жалпы саясатта. Оппозиция деген сөз биліктің әртүрлі іс әрекеттерімен келіспеу, соған қарсы шығып өзінің ұсынысын жасау, соны түзетуге ұмтылу, сол бағытта күресу, міне сонда оппозиция. Ал егер оларға жаңағы биліктің берген тапсырысымен жүретін болса, ол жалған оппозиция. Біздің үлкен мақсатымыз сол қайтадан, мен өзімнің сөзімде айтып кеттім, 10 жылдан астам уақыттан кейін Қазақстанда шынайы оппозициялық партияны құрып, соны іске қосу.